Армала шырты эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы студияда Мирамгүл Салқынбаева. Күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қарағандыда алдағы жылы триатлон саябағы ашылып, Британ комфортты орамы салынады. Ол жайында қала әкімі Нұрлан Әубәкіров аймақ тұрғындарына берген есебінде айтты. Кеңес әскерлерінің ауған жерінен шығарылғанына 30 жыл толуына байланысты облысымызда патриоттық шаралардың легі жалғасуда. Жеңіс саябағында қаза тапқан жауынгерлердің рухына тағзым ету шарасы өтті. Облыстық жастар ресурстық орталығында халықаралық кітап күніне орай арнайы шара ұйымдастырылды. Онда қарағандылық жастар жеребе арқылы бір-бірімен кітап алмасты. Қарағандыда алдағы жылы триатлон саябағы ашылып, Британ комфортты орамы салынады. Ол жайында қала әкімі Нұрлан Әубәкіров аймақ тұрғындарына берген есебінде айтты. Сонымен қатар шаһар басшысы қарағандылықтардың тұрғын үй жылу жүйесі ауысу мәселелері аясында қойылған сұрақтарына жауап берді. Майқұдықта жақсы адамдар тұратындығын айтып, әкім есебіне жиналған қауымды бір күлдіртіп алған қарт әжей, аймақ басшысына замандастарының мұң мұқтажын арқалап келген. 37 жыл тұратын Восток ауданындағы 8-ші үйдің шатырынан жыл сайын су кетеді, ал мектеп жолы мен аулаларда жарық мүлдем жоқ екен. Майқұдықта мы живем на Востоке в своем доме. Там мы живем уже 37 лет. Мы первые жители. Там крыша течет каждый год. С каждого, если собирать, придется по 40 тысяч дать, говорит. Вот крыша кто должен ремонтировать? Свою ответственность за... 35-ші бапқа сәйкес, әрбір жекеменшік иесі өзінің тұрған аумағына өз жауап береді. Дегенмен бір мезетте мұндай қаржыны жинау мүмкін болмағандықтан мемлекет тұрғын үйлерді модернизациялау бағдарламасын ұсынады. Бұл бағдарлама Восток ықшамауданына әзір жетпейтіндіктен тұрғындар өз үйлерін өздері жөндеуі тиіс. Вы думаете о будущем поколении или не думаете? Или лишь бы сегодня нам было хорошо? Өкпесі қара қазандай қала тұрғындары бірінен соң бірі наразылықтарын білдіріп жатты. Себебі шаһардағы мәселелер жиынтығы жыл сайынғы шатырдан кететін сумен шектелмейді. Мәселен, Бобруйск көшесі жылу жүйесіз болғанына 20 жылдан аса уақыт болған. Сол себепті тұрғындар өз үйлерін пеш жағып, отпен жылытуға немесе электронды жылытқыштарды пайдалануға мәжбүр. В прошлом году на отчетной встрече аким области сказал, что в городе деньги есть, тепло будет. Год прошел, хотел узнать, будет ли на следующий год теплоснабжение по улице Бобруйская. Мы разрабатываем проекты газификации. Біз газ жобаларын дайындап жатырмыз. Алғашқы іске қосу жұмыстары Михайловка ауданында жүзеге асады. Бұл Бадина, Новая көшелерінің ауданы мен Федоровка бағытына жылжитын болады. Қайсысы сіздерге бірінші жетеді, жылу жүйесі сол болады. Түрлі олқылықтар мәлім болған Нұрлан Әубәкіровтың жерлестерімен кездесуінде алдағы жоспарлар да белгілі болды. Құрылысшылар Приканальный көшелерінің жол жөндеу жұмыстары аяқталып, Волочаевск 14-ші шағын ауданы сынды қаланың бірқатар маңызды бөліктерінің асфальттары жаңарады. Сонымен қатар басты әлеуметтік мәселелер бір жолға қойылуы тиіс. Жұмыссыздықпен күрес барысында жастарды жұмыспен қамтудың жаңа бағдарламалары жүзеге асып, қарапайым халықтың жан айқайына айналған тұрғын үй тапшылығы да қолға алынбақ. Мәселен, өткен жылдың өзінде 871 отбасы жеке баспанаға қол жеткізіп, 27 жетім балаға пәтер кілті табысталған. Ал бұл жылы қала басшысының айтуынша аталмыш көрсеткіштер еселенбек. Өнеркәсіпті индустриялық орталық болып саналатын қаламызда өнім аумағы 370 миллиард теңгеге жетті. Экономикадағы орта және шағын бизнестің үлес салмағы 55% құрап отыр. Бұл салада кәсіпорындар іске қосылып, жаңа жұмыс орындары ашылуда. Мемлекеттік деңгейде қолға алынған бизнес жол картасы, еңбек, нұрлы жол, нұрлы жер сияқты тағы да басқа бағдарламалар жүйесі кезегін күткен мәселелердің оң шешімін тауып, ықпал етуде.
Қарағандылықтар келер жылы 4 жаңа емхана мен заманауи триатлон саябағына е болады. Өзге де әлеуметтік және сауда-саттық орындары қаламызда бой көтереді деп жоспарлануда. Сонымен қатар осы жылдың бірінші жарты жылдығына дейін барлық автобустар электронды төлемдерге ауысады дейді қала әкімі. Аягөз Тұрсынбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин. Бірінші Қарағанды телеарнасы. Ақпанның 22-сінде кеншілер мәдениет сарайында облыс әкімі Ерлан Қошанов халық алдында есеп береді. Бұл кездесуге кезгелген тұрғын қатысып, аймақ басшысына сұрақ қоюға болады. Облыс әкімінің ел алдындағы дәстүрлі есеп беру шарасында өңірдегі өткен жылға атқарылған жұмыстар мен 2019 жылға есептелген әлеуметтік экономикалық даму жоспары талқыланады. Сонымен қатар тұрғындардың көкейін тескен өзекті мәселелерге де жауап бермек. Ақпан айының басынан бастап темір жол вокзалы және шығыс арай горняк базарларында тұрғындардың талап тілек арыздарын қабылдайтын арнайы жәшікте орнатылған. Оған қоса 42 11 90 жедел желі нөміріне де хабарласуға болады. Сұрақ қоюшы өңірдің белсенді тұрғындары өздерінің мекен жайын аты жөнін көрсетуі керек. Облыс әкімінің есеп беру шарасы облыс әкімдігінің сайтында онлайн режимінде беріледі. Кездесу ақпанның 22-сінде сағат 15:00-де басталады. Кеңес әскерлерінің ауған жерінен шығарылғанына 30 жыл толуына байланысты облысымызда патриоттық шаралардың легі жалғасуда. Атаулы күнге орай Жеңіс саябағында жыл сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын қаза тапқан жауынгерлердің рухына тағзым ету шарасы өтті. Қалалық әкімдіктің мұрындық болуымен өткен еске алу шарасы бір минуттық үнсіздікпен басталды. Артынша аймағымыздағы әскери оқу ордалары мен бөлімшелердің жас сарбаздары салтанатты сап түзеп, шейіт болғандарға құрмет көрсетті. Ресми шараға арнайы келген қала әкімі Нұрлан Әубәкіров зұлмат заманда жас болса да қан майданның ортасында ерлік көрсеткен ардагерлерге алғыс айтып, ақ тілегін білдірді. Ерлікпен қаза болған жауынгер интернационалистеріміздің есімдері мәңгі жүрегімізді сақталады. Батылдық пен ерліктің ерен үлгісін көрсетіп, майданнан аман оралған жерлестеріміз бүгін белсенді еңбегі және қоғамдық қызметімен туған қаламыздың дамуына елеулі үлес қосып келеді. Аймағымызда 1544, қаламызда 706 ауған соғысын ардагерлері бар. Олардың барлығы да кеңестік державаның еріксіз ықпалымен соғысқа кірсе де, өздерінің азаматтық парызын адал орындаған. Ауған ардагерлері қоғамдық бірлестігінің төрағасы Талғат Хасенов майдангерлердің ерліктері жас буынға үлгі және мақтанышпен еске алулары тиіс екенін айтады. Бүгін 15 ақпан 1989 жылдары әскерлер шығарылған Ауғанстаннан. Биыл 30 жыл толып отыр, сол үшін ескі алу күні, сол үшін бәріміз осы жиналып отырмыз. Енді бүгін осы шараларымыз елге, балалар, ұрпақтарымыз білсін, еске алу деген қой, ер есімі ел есінде дегенді. Бұдан кейін қарағандылық ауған соғысын ардагерлері мен жастар Жеңіс саябағындағы ескерткіш тақтаға гүл шоқтарын қойып, майданда ажал құшқан қарулас достарын еске алды. Ауған соғысына кеңес әскерінің 22 мыңдай сарбаз аттанды. Оның жартысынан көбі Орталық Азиядан, яғни Қазақстаннан аттанған үрімдей жастар еді. Бір ғана Қарағанды облысынан 2 мыңнан аса сарбаз ауған жеріне жіберілген. Оның 86-сы ерлікпен қаза тапқан. Дегенмен отан алдында азаматтық борышын абыроймен өтегендердің ерлігі ұмытылмақ емес. Айжырқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті көктемгі су тасқынына қарсы дайындық жұмыстарын жүргізуде. Шараясында төтеншеліктер ауыл әкімдері мен тиісті сала өкілдері арасында жиын өткізді. Отырыста алдағы көктемгі су тасқыны мен өрттің алдын алу шаралары қарастырылды.
Өткен жылғы көктемде су тасқыннан зардап шеккен 16 ауыл әкімі мен сала мамандары төтенше жағдайлар департаментінде 2 күндік оқуға қатысты. Олардың арасында төтенше жағдайлар департаментінің, Қазгидрометтің, Қазватхоздың, Қазавтожолдың апаттар медицинасы, орталығының және жергілікті полиция қызметінің өкілдері де бар. 2 күннің ішінде жалпы алғанда өзімізге көп мағлұмат жинадық деп есептейміз. Бөлімше мамандары мына өртке қарсы шаруалардың жалпы қандай жұмыс атқарып жатқан жөнінде біраз шаруаларды айттық. Негізінде департаменттің осы оқуы бұл бізге көп көмек болады. Жиында төтенше жағдай барысында туындайтын түрлі мәселелер талқыланды. Атап айтқанда, жергілікті билік өкілдеріне көктемгі су тасқыны кезінде қажет болатын азаматтық қорғау туралы заңдар мен өздерінің өкілеттіктері туралы түсіндірілді. Сондай-ақ, қауіп төнген жағдайда тұрғындарды хабардар ету және эвакуацияны ұйымдастыру жұмыстары жайында да айтылды. Оған қоса апаттан зардап шеккендерге алғашқы медициналық жәрдем көрсету тәжірибелік сабақтары өткізілді. Бүгін бізде оқу әдістемелік жиын өтіп жатыр. Бұл жиынға қатысушылар ауылдық әкімдер, ЕВК органдардың қызметкерлері. 2 күндік жиын бізде бірінші жыл өтіп жатқан жоқ. Біз республика бойынша былтыр өткен жылы 18 жылы осы ақпан айында бастағанбыз. Облыста су тасқыны қаупі бар 33 елді мекен ерекше бақылауда, ал облыстың автомобиль жолдарының 53 учаскісінде су өткізу құбырлары көктемгі маусымға дайын. Ал табиғи апат кезеңінде барлық аудандар мен қалаларда қажетті инертті материалдар мен материалдық техникалық құралдар қоры жеткілікті дейді департамент қызметкерлері. Данияр Жанғызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыстық жастар ресурстық орталығында халықаралық кітап күніне орай арнайы шара ұйымдастырылды. Онда қарағандылық жастар жеребе арқылы бір-бірімен кітап алмасты. Шараға университет ұстаздарынан бастап студенттер мен оқушылар қатысты. Кітап күнін ұйымдастырушылардың пікірінше, бүгінде жастардың көбісі орта буынның өзі бар мәліметті мобильді телефоннан алады, кітап оқи қоймайды. Бар керегі смартфонның ішінде. Алайда кітап оқудың да өз қызығы бар. Жастарға оқырманға беретін тәрбиесі мол. Кітап құмаржанның эстетикалық талғамы да өзгеше, ой өресі де биік. Кітап адамды шынайылыққа және қарапайым болуға үндейді. Әркім өзінің бір жеке бір кітабын алып келіп, соны жеребе бойынша жаңа үлестірдік, өздеріңіз көп болдыңыздар. Біз айтамыз, бұндай игі шаралар әрбір жерлерде өте берсе, кітапқа деген жастардың қызығушылығын оятып, руханиятқа деген бір іңкәрлігін оятсақ, бір кішкене болса да үлес қосқан шығармыз қазақтың руханиятына деп. Қарағандыда тойхана көп, алайда кітапхана аз. Демек, тұрғындар кітап оқуға аса қызыға қоймайды. Қанша жерден ақпараттық технология дамығанмен кітаптың құндылығы маңызын ешқашан жоймайды. Сонымен қатар жастар керексіз білімді емес, өздерін дамытатын ғылымды оқуға ұмтылуы қажет. Дамушы мемлекеттер ақпараттық техникалық құралдарға қызығушылықтан тыса, дамыған мемлекеттер кітапты жоғары қояды. Сондықтан көркем әдебиет пен төл тарихымызды түрлі ғылымды насихаттауда кітаптың орны ерекше болып қалады дейді оқырмандар. Жастарды кітап оқытудың басты бірінші жолы жарнама бар ғой. Біз әр нәрсеге жарнама жасап, мен өзім мынау Бөкетов атындағы университетте жұмыс істегендіктен, көбінесе мынау Ибн Ярсаш Бөкетовті тұлға ретінде соның өмірбаянын оқуға студенттерге айтып жатамын бар ғой. Өздері оқыған студенттің өздерінің жаңағы оқып жатқан университеттің аты Ибн Ярсаш Бөкетов атында тұр мысалы, сол туралы көп білмейді де, сондықтан көбінесе соны оқуға үндесем бар ғой. Жастар ресурстық орталығы мен Ұлағат шығармашыл жастар клубы өткізген кітап күніне 50 оқырман жиналды. Бір әлем, бір кітап атпен өткен шара көпшіліктің көңілінен шығып, кітап алмасып, оқырмандар құнды кітаптар жайында өз ойларымен бөлісті. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ақпанның 14-16 аралығында Қарағандыда қауіпсіз жол жедел алдын алу шарасы өткізілуде. Аталмыш шара жүргізушілер арасында көлік қозғалысы тәртібін қатаң сақтауға, жол көлік оқиғаларының санын азайтуға, жол жүру ережелерін бұзудың алдын алуға бағытталған. Акция барысында ең алдымен қоғамдық көліктер тексерілді. Атап айтқанда автобустардың және маршруттық таксилердің техникалық жай-күйі мен конструкциясының заңдылығы назарға алынды. Сондай-ақ Ресей және өзге де шет елдердің мемлекеттік тіркеу нөмірлері бар автомобильдер де назардан тыс қалмады. Шара аясында тәртіп сақшылары бірқатар жол жүру ережелерінің өрескел бұзылған фактілерін анықтады.
Усилен надзор за правонарушителями на дорогах Караганды. Караганды жолдарындағы құқық бұзушыларды қатаң қадағалауды сыртқы бақылау бейнекамерасының көмегімен Караганды қаласының полиция басқармасының жедел басқару орталығы қызметкерлері де жүргізуде. Полицейлер жүргізушілерге жол-көлік оқиғасы кезінде ауыр жарақаттарды негізгі себебі жылдамдықты артыру болып табылатын ескертуде. Жыл басынан бері Қарағанды қаласында 26 жол-көлік оқиғасы болған. Онда 2 адам қаза тауып, 26 адам түрлі дәрежедегі жарақат алды. Жергілікті полиция қызметі барлық қарағандылықтар мен қала қонақтарын жол жүру ережелерін сақтауға, жылдамдық белгіленген межеден асырмауға шақырады. Ажырқын Сисен, Гүлназ Амангелдіғызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сарыарқа хоккей клубы өз айдынында башқұрстандық Горняк командасымен кездесіп, алаңындағы ойындарын қорытындылады. Текетіреске толы қақтығыста қарсылас команда сарыарқалықтардың босаңсуына мүмкіндік бермеді. Нәтижесінде есеп 4-2 жеңіс Сарыарқа клубының еншісінде. Кездесудің бастапқы кезеңінде қарағандылықтар сенімді қимылдады. Жерлестеріміз бірнеше мәрте қарсыластардың қақпасына қауіп төндіріп, алаң қожайыны екендерін бірден көрсетті. Таблодағы алғашқы есепті Михаил Железнов ашқан болатын. Алайда видео қаралымнан кейін бас төреші есе жіберген горняктықтардың еңсесін көтерді. Шайба конькимен соғылған анықталып, есепті жаңартпады. Дегенмен қарағандылықтар көп күттірмей ұрымтал сәтті тиімді пайдалана білді. Шайбаны қақпаның бұрышына жолдаған Айрат Сиязов әріптесі Константин Соколовтың гол авторы атануына жағдай жасады. Араға көп уақыт салмай қонақтар есепті теңестірді. Алайда бірінші үзіліске 17 секунд уақыт қалған сәтте Андрей Ряшинцев командасын алға шығарды. Есеп 2-1. Үзілістен кейін ойын барысы өзгерді. Айдын қонақтары басымдылықты қолдарын алып, қақпаға шабуылдарын үдете түсті. Сондай сәттердің бірінде қарағандылық қақпашы Эдуард Резвих командаластарын құтқара алмады. Есеп 2-2. Үшінші кезеңде ойын бір арнаға бет бұрды. Қос командада қателікке бой алдырмау маңызды екенін түсінгендіктен, қауіпті сәттер екі қақпада да алма кезек болды. Ойын қыза түсіп, жеңіске мүдделі хоккейшілердің жекелері сыр бере бастады. Айдын ортасы жекпе-жек алаңына айналып, спортшылар қақтығысып қалды. Қарсылас аймаққа өткен Андрей Ряшинцев сол кезде тура соққы жолда үлгерді. Артынша матчтың соңғы нүктесін Константин Соколов қойды. Есеп 4-2. Жібек жолы кубогының үйдегі шешу Үші кездесуінде Сарыарқа жеңісті қолдан бермеді. Оңай кездесу болмады. Біздің команда керемет ойын көрсете алмаса да, нәтижесі жақсы. Екінші кезеңде біз ойынды бәсеңдетіп алдық. Хоккейшілер бірінен соң бірі ескертіп алып жатты. Алайда жігіттер жарады. Үшінші кезеңде дұрыс түзетулер енгізіп, жеңіс голын соқты. Бүгін құрамаға өзгерістер енгіздік. Жергілікті мектептің түлегі Виталий Шульга алғаш рет айдынға шықты. Жігіттер мен жанкүйерлерді жеңістерімен құттықтаймын. Алда Сарыарқа командасын Қытайдағы екі шешуші ойын күтіп тұр. 21 ақпан күні Цинктоу командасына, ал 23 ақпанда КРС ОРЖ хоккейшілеріне қарсы ойын көрсетеді. Айгөз Тұрсынбай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды телеарнасының түсірілім тобы дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.